Я узнал то, что. Мектебімізде сайт жоқ екенін білгеннен кейін, оны өзім жасап шығаруды ұйғардым. Сызбасын құрастырып, тікелей мектеп директорына ұсындым. Ол идея мұнап, маған қолдау көрсетті. Сөйтіп сайт құрастыруға толық кірістім. Тимур 7-ші сыныбында өз мектебінің веб-сайтын жасап, көпшілікке танылды. 2020 жылы қашықтан оқу басталғанда, ұстазы мен мектеп директорына өзі ұсыныс жасап, мықтылығын дәлелдеді. Оның мектебіме көмектессем деген жалғыз ғана мақсаты бар еді. Фейсбук желісін ойлап тапқан Марк Цукербергтің еңбек жолымен танысқаннан кейін, бағдарламалау саласына қызыға бастадым. Мен де адамдар үшін пайдалы бір дүние жасағым келді. Қазір Жүрінбек Сыдықов атындағы орта мектептің сайты 3 тілде жүргізіледі. Мектептің тыныс тіршілігімен таныстыратын жеке веб-парақшаға ақпараттар салынады. Байланыс нөмірлері де көрсетілген. Тимур жетекшісімен бірге әлі де толықтырулар жасап жатыр. Жақында ғана кез келген оқулықты қолжетімді қылатын онлайн кітапхана бөлімін қосыпты. Бұл онлайн кітапхананың артықшылығы 1-ші сыныптан 11-ші сыныпқа дейінгі барлық сыныпты мектептегі бағдарламаның барлығы қамтылған, яғни оқулықтардың барлығы бағдарламаға сәйкес жүктеледі. Оқушының талабын байқап, қолдау білдірген ұстазының еңбегі зор. Бастапқыда қорқыныш болғанмен, үлкен сеніммен жауапты іске кірістік дейді. Тимурдың ізденімпаздығы мен осы салаға қызығушылығы ерекше екен. Тіпті демалыс күндері қол үзбей сайтты дамытуға уақыттарын айтты. Ең алғашында 5-ші сыныпта болмаған апай мен ойын жаздым деп келген болатын. Өзім ойын құрастырдым, ойын бағдарламасын шығардым деп. Ну кезек кішкентай бала болды да, біз жаңағы екеміз ол қабілетін ақырындап аша бастадық. Өзінің болашағын осы IT мамандық саласында көреді, қабілеті соған жетеді. Бұдан жаңағы жақсы маман шығатынына мен сенімдімін. Себебі 6-шы сыныптан бастап жасалды ғой мектеп сайты. Бұл негізі 7-ші класс баласы үшін өте жоғарғы жетістік. Айтпақшы, бұл топ енді әлеуметтік жобаны қолға алмақшы. Болашақта ауданымыздағы барлық дүкенді қамтитын сайт жасауды жоспарлап отырмын. Ол жерде тұрғындар тауарларының бағасын салыстыра алатын болады. Сондай ақ үйлеріне тапсырыс беруге де мүмкіндік туады. IT технологиялардың маңызы мен үшін өте зор. Бұл сала маған қатты ұнайды. Шынымды айтсам, қазір бағдарламаусыз өмірімді елестете алмаймын. Болашақта программист болып, еліміздің дамуына үлес қосқым келеді. Мінекей, дәл осындай талапты да талантты жастар ел болашағының кепілі болары сөзсіз.